Мирас KZ. Бүгін біз видео түсіретін боламыз. Бір бала сұраған менен видеоны қалай түсіруге болады деп. Міне, былай түсіреді видеоны. Ол Play Marketке кіресіз. Кіреді, кіреді. Енді жазасыз. Түсіру деген жазасыз. Міне, видео түсіру деген жазасыз. Осыған кіресіз. Мен тартқанымды басасыз. Осылай ойнай бересіз. Қалған видеоңыз түсіруге болады. Мен негізі бұл қазір мен ойын тартып жатқам шығады. Ол Гренни ойын, мен одан ертең сізге бір нәрсе көрсететін боламын. Бір багты, Гренниді жоқ қылып ойнай беруге болады. Оны мен өзім ойлап таптым. Қазір осымен видеоны аяқтаймын, достар. Қазір видео шығады. Дайындалыңыздар.